Ал Маңғыстау облысының Құрық ауылында тігін цехы іске қосылды. Жеке кәсіпкер Ақшагүл Қарымсақова мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүзеге асқан ауылдағы кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы арқылы өз бизнесін өргеді ұмылатты. Жаңа нысанда киімнің түр-түрі тігіліп жүннен жасалған қолөнер бұйымдары дайындалады. Іскер әйел ауылдағы қыз келіншектерді де тұрақты табыс көзімен қамтып, жұмыссыздықты жоюға үлес қосып отыр. Ақшагүл Қарымсақова 20 жылдан бері ине жіпті серік етіп келеді. Алдымен көршілерінің тапсырысымен киім тіккен шебердің өніміне деген сұраныста күннен күнге арта түсті. Іскер әйел өз өнерін кәсіппен ұштастыра білді. Бір жыл бұрын жергілікті кәсіпорынмен Орталық Азияның Еуразия қоры қолға алған. Ауылдағы кәсіпкерлікті дамыту жобасы арқылы грантқа ие болып білімін жетілдірді. Бұл қолдау тігін шеберханасы мен жүн өңдеу цехын ашуыма түрткі болды, дейді іскер әйел. Бүгінде соның арқасында ауылдағы қыз келіншектерді де жұмыспен қамтып отыр. Мемлекет тарапынан қазіргі таңда со айлықтарын жартын со үкімет мемлекет тарапынан төлеп отыр. Сол маған енді қазір біраз көмек. Осы арғарай жаңағы бизнесін дамытуға, арғарай осы ішін жасақтауға, болашақта жаңадан тігін машиналарын алуға ол маған үлкен көмек болып тұр. Мұндағы қолөнер шеберлері жүннен түрлі бұйымдар жасайды. Кәдесыйлардан бастап шәркей, орамалдар мен сәнді кеудешелерге дейін дайындайды. Ал тігін шеберханасындағы қыз келіншектер арнайы тапсырыспен киім тігеді. Ісмерлердің қолынан шыққан туындыға ауыл тұрғындарының ғана емес, шетелдіктердің де қызығушылығы жоғары көрінеді. Әйелдердің киім көйлектерін тігеміз. Сосын мына өнер мектебімен тығыз байланыстамыз. Ол ішкерге олар әртүрлі конкурстарға баратын болса, біздің жұмыстарымыз астанамыз солармен болады. Сосын былай жеке адамдардан да тапсырыстар қабылдаймыз. Бірер айдан соң шеберлер мектеп формасын тігуді де қолға алмақ. Іскер әйелдің ендігі арманы өз кәсібін кеңейтіп, тағы да жаңа жұмыс орындарын ашу. Бұл ретте жеке кәсіпкер мемлекеттік бағдарламалардың қолдауына иек артып отыр. Мөлдір Мұсаева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, 24 KZ.